Біреу келді де қара киімге оранған, жаназа күйін жазшы бір Моцарт. Жоғалған әлде бір елес, әлде бір адам болар ма аза тұтқан, бір жақыны жоғалған. Аң таң Моцарт, бар жұмысын доғарған, аты мен жөнін білейін деп артынан іле шыққанды. Аула алдында сәл тұрған, аты жөні кім екені белгісіз қара киім ғайып бопты ант тұрған. Жаназа күйін жазшы бір Моцарт, азалы үн. Жаназа күйі елтті оның назарын, бұл өмірдің тозағы мен мазағын тәрк етсін бір. Жазамын оны, жазамын. Өңім бе әлде, түсім бе әлде, о тәңірім, роялдың жайлап басып бір көрді тамырын. Қош бол енді, қош бол бауырым, дегендейін күрсініп алды ауырын. Қош бол, Моцарт, дегендей ме жүрегі, сәл кідіріп қуаң тартты реңі. Жаназа күйін жазшы бір Моцарт, япырай, періште ме әлде пері ме, әлде кім еді? Күй пернесін тағы да келіп бір басты, күңіреніп барып бір үннен бірін мұңдасты. Өмірді мынау азалы ауыр үн басты, күйзеліп жайлап өмір мен өлім сырласты. Табыт үні. Мен сені сүйем, жаныммен сүйем, жарық күн, жатсам да сүйем, тұңғиығыңда тамұқтың, ақ сәулең сенің аймалап мені, жарық күн, тұрғанда болар үстінде мынау табыттың. Ғарыштың құйған ғаламға ортақ шуағын, сезгенін білгем, мен үшін бір күн тынарын, тастамашы мені, тастамашы мені шырағым, шуағың түссін, шөп малып мейлі шығамын. Қомағай көңіл құмартып талай әуреге, кешкен өмірде көрген бақыт та барлығы жетпейді екен ғой бір күндік сенің сәулеңе. Бір күндік сәуле, бір күндік жарық мекенім, мәңгілік түнек, мәңгілік түнек қапасқа қалай кетемін, келмейді-ау тілім. Өлгеннен сұра дер едім, тірі жандарға өмір дегенің не екенін. Өмір дегенге тірлікке сірә жетер ме ой? Жарық сәуледен басқаның бәрі бекер ғой, бекер ғой бәрі, бекер ғой бәрі, бөтен ғой. Өмір дегенің бір күндік сәуле екен ғой. Тамшыдай ғана нұрына міне зарықтым, өмір осы екен, сырына да міне қанықтым. Жаса сен мәңгі, жаса сен мәңгі, жарық күн, табытпын, табытпын, табытпын.